Жамбыл ауданында жыл сайын мал санының өсу тенденциясы байқалады. Мал басының көбеюі халықтың ризық несібесінің артуына, сондай-ақ тұрмыс жағдайларының жақсара түсуіне жағдай жасайтыны анық. Бірақ төрт түлік санының тұрақты өсуі аса қауіпті аурулардың таралуына әкеп соғуы әбден мүмкін. Осы мақсатта Жамбыл ауданының ветеринария қызметкерлері мал ауруларына қарсы вакцина егу жұмыстарын жүргізуде. Жұқпалы аурудың алдын алуға бағытталған екпе ветеринарлық талаптарға сай көктем және күзгі уақытта жүргізіледі. Қазіргі таңда Жамбыл ауданында мүйізді ірі қараларға сібір жарасына қарсы вакцина егіліп, бруцеллез ауруын тексеру үшін ірі қарадан қан алынуда. Бүгінгі күнде таңда сібір жарасына қарсы вакцина егіп отырмыз. Қан алып, әрі кезекті планы жұмысты істеп егіп отырмыз. Бұдан бөлек аудандағы үй құстарына да құс тұмауына қарсы вакциналар егіліп, санитарлық талаптарды сақтап отырмыз, дейді мамандар. Құс тұмауы қазір біздің ауданда әлі тіркелген жоқ, бірақ бізде үлкен құс фабрикасы бар. О, құс фабрикасы қазір карантинде, барлығын жаңағы осы жағдайға байланысты санитарлық талаптарға сай іс жаққа шығартқызбай ұстап отырмыз. Облыстың бюджетінің есебінен жаңағы вакцина бөлінді. 15601-ші неған сондай үлкен үлкен жаңағы құстары бар, 850-ге дейін жаңағы түйе тауық ұстап отқандар бар, соларға егіп тастадық. Айта кетейік, Жамбыл ауданына қарасты бүгінде 17 ауылдық округ бар. Өткен 2018-2019 жылдары 16 ауылға жаңадан ветпункттер салынып, елді мекендердегі мал дәрігерлеріне қолданысқа берілген. Онда барлық жағдай жасалған, дейді мамандар. Атап айтсақ, дәрі-дәрмек сақтайтын жер қоймасы қызметтік көліктермен қамтамасыз етілген. Нұрдәулет Асан, Ғани Әлімжанов, 77 News.